Короче, қарындасым айтпай, оның қуыршағын тығып қоямын. Енді білмеймін, бұл че-то қауіпті қуыршақ сияқты, достар, қараңыздаршы. Қарындасым не істеп отыр екен? Ей, Айсөре, Айшо. Мен қуыршағым қайда? Ей, мен қайдан білейін? Қуыршағым қайда? Ту, я свет айдағым келіп тұр. Эй, ассалаумағалейкум достар, қалайсыңдар? Сендермен бірге әдеттегідей бұл мистер Джанс. Короче айтқанда, мен қазір бүгін Ақтаудамын. Мәссаған, закатта қара. Ё-моё, короче айтқанда, біз енді шығып бара жатырмыз. Мына жақта кім бар екен, а? Ей, не істеп жатсың? Аға, мен бар ғой, даладан қуыршақ тауып алдым, қарасай, әдемі сүйкімді. Ё-моё, мына қуыршақ қане? Қане, қане? Қай жерден тауып алдың? Жүрші, орнын көрсетші. Қане, ё-моё. Міне, достар, мына қараңдар. Короче, менің қарындасым Айсөре қуыршақ тауып алған ғой, ё-моё. Қане, қане, қай жақтан? Ё-моё, қане. Көрейік ау. Мәссаған, прикинь. Ё-моё, достар, давайте смело лайктарыңды басып кетіңдер. Чё за қуыршақ мынау? Қане көрейік. Ё-моё, мәссаған. Мына жақ па? Базар жоқ. Е, мынау чё-то қауіпті емес пе? Жоқ, сүйкімді ғой, қарасай, күшті. Ё-моё, мынау деген достар қауіпті емес па? Мынау чё-то біртүрлі сияқты. Ей, не, ана қараңдар. Сүйкімді ғой. Сүйкімді ма, точно? Иә, әдемі ғой, қара. Жүрші, ана жаққа кроватқа қояйықшы, жүрші. Е, велик алдым айтқандай. Иә, велик әдемі ба, қара. Күшті, дерзкий. Қане, Украина деп тұр ма? Солай кеттік. Мей, жынды болып тұр, закат. Мәссаған. Ё-моё, мынау дерзкий ғой. Чё там, мынау қуыршақ мынандай проклятый затымен бар емес па? Чё-то достар, мен қорқайын дедім, иә? Жоқ, қорқынышты емес қой, қарасай, сен дұрыстап мынаны қарасай. Е, жоқ, сен мына жерін қарасай, сен тігілген ба? Е, бәрінде сондай ғой, қарасай, мынаны қарасай, Made in China деп тұр, Чайнадан жасалған жақсы болмайды. Китай, е, жоқ, қарасай, сен китайскийде жасалған заттар орыс болуы мүмкін мынау. Е, орыс емес, менікі ол. Маш, қане жоқ, орыс сенікі дегенде сен тауып алдың ғой, ол бүрдік шығар. Қайтарып берейік, болмаса мынау деген чё-то біртүрлі сияқты. Қайтармаймын мен. Неге? Әкел. Маған бер мынаны. Қуат кетсің ғой сен. Ей, мынау қуып кетті ғой, достар. Менің қарындасым қуып кетті, прикинь. Ё-моё, достар. Неге? Неге? Мен табамын. Ё-моё, не затқан жоқ, сен тауып алсаң енді бұл біреудікі шығар, қайдан білесің? Менікі ол, мен тауып алғанмын мен. Ана жақтан. Біреудікі болса тастап кетіп кетсең ана жаққа. Жоқ, енді сен біреудікі ғой бұл деген, қайтаруың керек, кішкене жауапкершілік бол. Қайтармаймын. Неге? Менікі бұл болды. Ё-моё. Жоқ, мына қуыршақ мүмкін қауіпті шығар. Қайдан білесің, мына қуыршақ деген бір зат оқытылып қойған шығар, Құдай сақтасын, а? Ондай Той, не зат мынау енді? Ондайға ұқсамайды ғой, кетсін, а? Е, мынау жын ұрып кеткен ғой, достар, ё-моё. Чё-то менің қарындасым, мынау ұрыш. Ё-моё, достар, кішкене ана аюдың қауіптілігі бар сияқты. Сондықтан қазір мен Айсөреге айтпай, қарындасым айтпай, короче айтқанда, короче, қарындасым айтпай, оның қуыршағын тығып қоямын. Енді білмеймін, бұл чё-то қауіпті қуыршақ сияқты, достар, қараңыздаршы. Ё-моё. Бұл болмайды, достар, сондықтан, чё-то лайктарыңды басып, арнаға подписаться етуді ұмытпаңдар. Чё-то қарындасым қуып кетті мені. Достар, мен қарындасым аңдып тұрмын, короче, айтқанда, не істейді екен енді. Көреміз ау. Ей, қойып кетейінші деп отыр, достар. Саған, достар, анау кетіп қалсын. Қалды да. Мен қарындасым, короче, затын алып алатын боламыз, достар, қараңыздар. Қуыршағын тығып қою керек мынаны. Ё-моё, достар, бір жаққа тығып қою керек мынаны. Так, қай жаққа қоямыз, қай жаққа тығамыз? Давайте мынаны бір жаққа тығып қояйық. Достар, давайте смело лайктарыңды басып отырыңдар. Бір жаққа тығып қоямыз. Анау ана жақта әлі жүр. Короче, айтқанда, көрдіңіздер ғой. Так, мына жаққа тығып қояйық, давай. Мына жақты көрмейді ау деген мен ойдамын енді. Так, мына жақта, бізде заттар бар ғой. Е, мына жаққа қояйық, ё-моё, теріске болып тұр. Так, бұл да ештеңе көрмейді ғой, дұрыс та? Дұрыс па? Ештеңе, ешкім көрмейді, короче, айтқанда. Болды, достар, смело лайктарыңды басып отырыңдар. Арнаға жазылмаған болсаңдар, ойбай, мына біреу кесіп. Достар, арнаға жазылып отырыңдар. Так, қарындасым келе жатыр. Ай, на-на-най, на-на-най, осы влог түсіріп жүрген достар. Қуыршағым қайда? Білмеймін ғой мен, мына жақта жүрмін деген. Қуыршағым қайда? Е, мен қайдан білейін мен? Ей, мен ана жақта жүрмін ғой. Е, қуыршағым қайда менің? Е, айттым ғой саған, ол қуыршақта елес бар. Е, қуыршағым қайда менің? Жоқ, Айсәуле, жыламашы, ол қуыршақта елес бар. Тап тез, қуыршағым қайда менің? Ё-моё, не істеймін енді, менде қуыршақ жоқ. Менің қуыршағым қайда енді, менің қуыршағым? Мен іздеуге Лучше саған лабубу сатып алып беремін, что там ұнай ма? Е, ол білесің ба, ол қымбат тұрады ол. Қымбат тұрғанда енді мына қуыршақ ұнап қалды ма сонда саған? Иә, лабубудың ішінде камера бар. Не, лабубудың ішінде камера бар ма, достар? Үшінші каналда тексерген болатын, үшінші каналға кіріп тіркеліп кетеміз. Қане, табасың ба қуыршағыңды енді? Мен табам қуыршағым. Қайда менің қуыршағым? Ей, жоқ деймін сенің қуыршағың, білмеймін мен, жоғалып кеткен ол. Ана жаққа шығарып тастаған жоқсың ба? Жоқ. Ё-моё, қуасың. Қуыршағым. Білмеймін. Бер қуыршағымды. Так, достар, короче, айтқанда менің уақыт өтті, енді қарындасым не істеп отыр екен? Е, Айсәуле, Айсәуле, не істеп Менің қуыршағым қайда? Ей, мен қайдан білейін? Қуыршағымды бер мен тез. Ей, жоқ деймін менде қуыршағың. Қуыршағым қайда менің? Айт. Ей, мынау достар. Ойбай. Ойбай, достар, қашу керек та. Міне, саған бісміллә, бісміллә. Ей, қой, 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 Айсәуле, қой. Қайда? Жүр, жүр, айтам, айтам, айтам. Жүр, жүр, Қуыршағым қайда? жүр, жүр, жақсы, жақсы, берем, берем. Жүр, үй жам, үй жам. Айтқан тыңдайсың ғой, да? Жүр, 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 жақсы, жақсы, жақсы. Ойбай, жақсы, жақсы, ашуланбашы, ашуланбашы. Ойбай, ойбай, бісміллә, достар, қараңыздаршы. Что-то ашуланып кеткен сияқты. Ё-моё. Так, ё-моё, жүр, міне, мына жақта, мына жақта, берге. Берге. Қайда қуыршағым? Мына жақта. Міне, сен қуыршағың тығып қойдым мен. Менікі. Ойбай, ё-моё, достар, жоқ. Менің қуыршағым бұл. Менікі. Болды, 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 достар. Что-то Айсәуле деген бұл қуыршақты тығып қоятын боламыз. Достар, мен лайктарына басып өтіңдер. Короче, енді Айсәуле тығып қоямыз. Қуыршағым бұл. Точно ма? Иә. Жақсы, жақсы. Сен қуыршағың, жақсы, сен қуыршағың, кете бер, кете бер, болды. Ё-моё, достар, что-то Айсәулеге бірдеңе болып қалған сияқты. Давайте лайктарыңды басың, келесі бөлімде қаласаңдар. Пока, пока.